Бәріне сәлем менің интернет құрбыларым. Сендермен әрдайым мен сүйікті интернет құрбыларың Санжар Айдар. Осы видеоның атын көріп көбісі мен жігіттердің барлығы қай жерін ұстатқысы келетінін білемін. Ұятсыз извращенец деген шығар. Бірақ видео бұл туралы болмайды. Себебі видео осы жайлы болса, онда ол ары кетсе 15 секундқа дейін ғана жалғасар еді. Жігіттер үшін физикалық жанасу бұл басқа адаммен байланыстың бар жоғын анықтап, оны сезудегі ең мықты әдістердің бірі. Өз бағытына комплимент естігеннен де күштірек. Егер жігіт саған ұнап тұрып, бірақ осы онда да сені өз потенциалды қызы ретінде көрмесе, онда дұрыс жанасулар, яғни прикосновение, жігітте бізге қажетті сезімдерді тудырып, саған деген басқаша көзқарас туындатуы мүмкін. Міне, жанасулардың негізгі күші осында болып келеді. Сонымен, сен ұстай алатын және жігіттердің барлығына ұнайтын жерлерді білуге дайынсың ба? Онда кеттік. Біріншісі оның шашы. Бұның барлығы бір түрлі екенін мойындаймын әрине. Бірақ жігіттер бұл жерде күшіктерге ұқсап жатады. Оларға прическаларын бұзып, шаштарын ұстатқан кезде өте қатты ұнап жатады. Бірақ қол тигізулер де әртүрлі болады. Мен саған оның шашына өз қолыңды тығып, бір уысын жауып ал деп отқаным жоқ. Бастапқыға жай ғана тиіп, сипалауға болады. Тағы да комплимент айтып, реакциясын бақыла. Егер жігіт қарсы болмай оған ұнап бастаса, демек оған сенің саусақтарының тиюі шынымен ұнайды деген сөз. Ал келесі кезде қолыңды одан да қаттырақ енгізсең болады. Бірақ мүлдем таныс емес адамға келіп алып, өз қолыңды оның шашына тығып бастасаң, бұл нәрсе біртүрлі ойға келіп, қайта керісінше реакцияны тудыруы мүмкін. Ол сен жайлы дұрыс емес ойлап, қайта сенен ары жүру керек болады. Сол үшін сол сәт туындағанда біртіндеп, қадам-қадаммен бара-бара жақынырақ. Тағы да менің айтайын дегенім, сен типалап массаж жасауың да керек. Жай ғана тоғылдата бермей. Екіншісі мойныңның артқы жағы. Бұл бірден келе салып ұстай салатын жер емес. Мысалы, сен математика сабағында отырғанда жігіттің мойнын ұстай алмайсың. Жоқ, бұл олай жұмыс жасамайды. Әр нәрсе үшін өзінің арнайы уақыты мен орны болады. Мысал ретінде сендер кездесуде немесе паркте серуендеп жүрсіңдер делік. Егер жігіт осы жерде шаршадым деп қалса, онда сен оның мойнына ақырындап массаж жасап бастасаң болады. Тағы да сендерге жақсы мысал ретінде сендер мысалы билеп немесе құшақтасып тұрсыңдар делік. Сен өз екі қолыңды оның мойнына қойып құшақтай аласың. Я, сендер онсыз да құшақтасып тұрсыңдар және сен оған ұнайсың. Бірақ бұл жігітті саған одан сайын ғашық ете алатын осындай кішігірім бір нәрсе болып келеді. Осындай іс-әрекетпен сен онымен ойнап, ол да соны сезе бастаса, саған өзі жақындап, сені беліңнен құшақтай алады. Номер 3. Арқа. Бұл жерде мен жанасудың екі нұсқасын айтатын боламын. Біріншісі бұл жай ғана арқаға тию, екіншісі болған массаж жасау. Және соңғы вариант жігіттердің көбісіне ұнайды. Себебі сен өз нәзік қолыңмен оның иықтарынан бастап арқасына көшкенде кез келген жігіт шыдай алмай қозып кетуі мүмкін. Бірақ осы жағдайда да сен жігітпен көрсе салып бірден оған массаж жасай алмайсың. Әсіресе сендер тар автобуста келе жатқан кезде. Барлығының, қайталап айтайын, арнайы уақыты мен өз орны болады. Және сондай сәт туындағанда өз мүмкіндігіңді жіберіп алма. Мысалы, жігіт бір нәрсе көрсетіп жатқан кезде, сен оның қасына келіп, өз қолыңды оның иығына қоя аласың. Осындай себептер іздей берсе әрине өте көп. Фантазияңды қосып, игілігіңе пайдалан. Дененің нөмірі 4-ші бөлігі бұл қолдар. Мынадай хикая естерінде ма? Ол қыздың қолынан ұстап, оған қарай бастады. Қыз да тура солай. Осы сәттен бастап екеуінде ұшқын, дауыл, көздерінде от көріне бастады. Бұл жердегі мәселе оның сезінгенде емес, қайта бұл нәрсенің болғанда. Себебі жай ғана достар қол ұстасып жүрмейді ғой. Сен жігіттің қолынан ұстағанда, оны жай ғана досыңнан да артық көретінді оған сезіндіресің. Осындай кездерде жігіттің жүрегі қаттырақ соға бастайды. Менің қолымнан ұстады ма? Сонда не? Мен оған ұнаймын ба? Бірақ бұл іс-әрекет орында болу үшін сен жігітпен ұзақ уақыт бойы таныс болып, жақсы достық арақатынаста болуың маңызды. Себебі бұл олай болмаса, демек жігіт жай ғана өз қолын сенен тартып алып, келесіде олай жасамауыңды өтінетін болады. Дененің нөмірі 5-ші бөлігі – кеуде.
бұл ең айқын емес деген дененің бір бөлігі болып келеді. Себебі мысалы массажды сен оған паркте де жасай алатын болсаң, кеудесінен ұстауды жоқ. Сен оны өте қатты қалайтын болсаң да. Көбінесе бұл әрекет сендер оңаша, интимді обстановкада қалған кезде тиімді болады. Мысалы сен өз қолыңды немесе басыңды оның кеудесіне қойып, оны құшақтасаң болады. Киноларда бұндай әрекет өте сүйкімді көрініп жатады. Бұның барлығы жігітке ұнап, ол бұл кезде өзін 100%-ға бір рыцарь сынды сезініп қалады. Бүгінге осы айтылған кеңестер арқылы өз арманыңдағы жігітіңді тезірек кездестіруіңе тілектеспін. Видео ұнады деген ойдамын. Сол себепті тез лайк басып, өз пікіріңді төменге жаз. Бұл тақырып жайында көбірек ақпарат білгің келсе, дәл қазір менің төмендегі Instagram-ма кірсең болады. Жаңа видеолардан құр қалмау үшін каналға тіркелуді ұмытпа. Сенімен бүгін болған мен, Санжар Айдар. Келесі видеоларда көріскенше.